Сайлауға кімдер түседі? Көпшіліктің көкейінде жүрген осы сауалдың жауабын жақын күндері білетін боламыз. Ең бірінші болып өз кандидатын Нұр Отан партиясы ұсынбақ. Қазір бірер сағаттан кейін партияның кезектен тыс съезі басталады және дәл осы жиында Нұр Отанның атынан саяси науқанға қатысатын үміткер анықталатын болады. Елімізде кезектен тыс сайлау өтетіні жайында осыдан бірер апта бұрын айтылған болатын. Содан бері көпшілікті саяси науқанға қатысушылар есімі алаңдатып жүр. Әртүрлі болжамдар жасалып, әрқалай дәйектер алға тартылды. Ал енді олардың қайсысы дөп түскені бүгін белгілі болады. Нұр Отан партиясының кезектен тыс съезінде Қазақстан президенттігіне үміткердің есімі жарияланады. Партия Нұр Отан будет сохранять приверженность. Нұр Отан елбасы анықтап берген еліміз үшін маңызды құндылықтар тәуелсіздік, жалпыұлттық бірлік, бәсекеге қабілетті қуатты экономика, білімді өркендеген қоғам және бүкіл әлем мойындаған беделді мемлекет құру сияқты басымдықтарды сақтайды. Осы мақсаттарға қол жеткізу үшін партияның ұзақ мерзімді саяси көшбасшылығын сақтап, оны әрі қарай нығайту керек. Бұл бізге жүктелген үлкен жауапкершілік. Еліміздегі бас партияның 19-шы съезінде саяси науқанға түсетін үміткер анықталады. Нұр Отан партиясының жарғысы бойынша ол үшін партия төрағасының бастамасымен еліміздегі барлық партия бөлімшелерінің өкілдері орталық аппаратқа шақырылады. Жиналыс қажет болған жағдайда, бірақ 90-ына бір реттен кем емес, бастауыш партия ұйымы бюросының шешімі бойынша шақырылады және оған бастауыш партия ұйымы мүшелерінің жартысынан көбі қатысқан жағдайда заңды болады. Жиналыс шешімі қатысып отырған бастауыш партия ұйымы мүшелерінің көпшілік дауысымен қабылданады. Айта кетейік, дәл осындай мәселеге қатысты нұр отандықтар тура 4 жыл бұрында жиналған болатын. Партияның 16-шы съезіне еліміздің түкпір-түкпірінен 2000-ға жуық адам қатысты. Ол кезде кезектен тыс сайлауға үміткер ретінде Нұрсұлтан Назарбаевтың кандидатурасы мақұлданды. Аслан Қаженов, Әлібек Әлиев, Хабар 24.